Міне менің құрметті оқырмандарым, өткенде мен сіздерге екі көрпешемді тігіп, енді екеуін тігемін деп жатыр едім ғой. Мынаның әрқайсынан 24-24-24-24-тен тігіп алдым. Сонда мынау тұрғаным, мынау 48, анау 48, 80, 96 мынау данасын тігіп шықтым қазір. Енді осыны қалай құрастыратын қазір сіздерге көрсетейін. Оны қоюын қалай қоямыз, қалай істейміз, соны бәрін қазір көрсетемін сіздерге. Енді мына жерге қарап тұрыңыздар, мінекей. Мынадан бір көзге мынаусынан төртеу кетеді. Төртеу, мінекей, мына төртеу алам. Мынадан төртеу кетеді. Бір көзіне. Мынадан төртеу кетеді. Мінекей, көрдіңіздер ма? Енді мынадан және төртеу кетеді. Мінекей, мынадан және төртеу кетеді. Енді осыны қалай қоямыз? Соны сіздерге қоюын көрсетейін. Сосын ары қарай тігу оңай. Оны білесіздер, иә? Енді мен сіздерге ылғи да айтамын ғой, өзім не істеп жатырмын, соны сіздерге көрсетіп отырамын деп. Енді қараңыздар. Мынау былай түседі. Осы төртеуі ортаға қойылатынына қараңыздар. Осы төрт көз ортаға қойылады. Мұны қойып алдым ғой. Енді бұл 8 жапырақтың дәл ортасы. Мына күлгін жапырақтың біреуін шығаруымыз керек. Мынау жасыл жапырақтың біреуін шығаруымыз керек. Міне көрдіңіздер ме? Сіздерге көрініп жатыр ма? Мінекей. Мынау былай қойылады. Мына бір жапырақ шықты. Енді мына жерге жасылдың бір жапырағын шығаруым керек. Мына күлгіннің бір жапырағын шығаруым керек, былай. Міне көрдіңіздер ма? Алдымен жапырақ шығарып аламыз. Былай, мына бір жапырақ шықты. Енді мына жерде бір жапырақ шығарамыз. Мінекей, мына жасылдан біреу шықты, көрдіңіздер ма? Енді мына жасылдан бір көзін шығарамын. Мына күлгіннен бір көзін шығарамын. Бір жапырағын шығарамын дегенім ғой. Көз емес, жапырақ. Мына көріңіздер. Енді мынау шетіне қоятын төртеуім бар. Бұны былай қоямын. Мынаны былай қоямын. Мынаны былай. Мынаны былай қоямын. Сіздерге қалай көрініп тұр ма? Көрініп тұр ма сіздерге? Мінекей, қазір қараңыздар. Мен бір көзін қойып алдым. Енді осын қазір тігіп, бұлай тігетін болатынбыз енді қазір. Мына екеуін біріктіріп, бір тігіп алам, мына шетінен. Машинкаға қаратып. Мына екеуін бір тігіп алам, машинкаға қаратып. Машинка қараған жақтар тігіледі. Мінекей, бұлай. Осыдан жаңылыспауымыз керек. Бұлай. Әзірге екеуін тігейін. Осы екі қатар тігіп алайын. Тек қана машинка жақтары ғана тігіліп шығады. Сосын бар, тағы біріктіруін көрсетемін сіздерге. Мінекей, енді құрметті менің оқырмандар, мынандай бір линия қылып, мынандай тігіп алдым. Мінекей. Осындай 4 линия шықты. Енді осыларды бір-біріне біріктіремін.
бір-біріне мына ортасынан түзу ортасынан тігіс жүргіземін. Мынадан тігіс жүргіземін, мынадан тігіс жүргіземін. Мынадан тігіс жүргіземін. Бұл жерде неге мән береміз? Бұл жерде мынау екі ненің, екі көздің қиылысқан жеріне мән бересіздер. Мына екі көздің қиылысқан жері, мына жер. Осы екеуінің мынау тігіс, мына тігіс бір-біріне сәйкес келу керек, мына тігіс. Мына былай тігіп өткеніңізде мына тігіс сәйкес келу керек. Сонда оюларыңыз әдемі шығады. Мына тігіске мына тігісті сәйкес келтіру керек. Мінекей. Мына тігіске мына тігіс сәйкес келу керек. Көрдіңіздер ма? Осыны ұмытып кетпеңіздер. Енді осы 4 линияны біріктіріп тігіп, мінекей 8 жапырағым шықты менің. Осы 4 линияны біріктіріп бір көзін шығарамын. Бір көзі шығады. Бір көзі деген енді көзі деп мынаны айтамыз негізі. Мына біреуін де айтамыз көзі деп. Бірақ мына бір гүл шыққанда бұны да бір көзі деп айтамыз. Міне мен жаңа біреуін тігіп алдым. Қараңыздар. Мінекей. Мына үтіктейін ғой, әлі бұл әдемі болады. Кішірейеді анаған қарағанда бұл тігіс түскеннен кейін. Мінекей осындай болады. Мына қарасаңыздар болады, жақсылап мінекей. 8 көз шықты. 8 жапырақ шықты, көрдіңіздер ме? Мінекей 8 жапырақ шықты. Осындай болады. Енді бұның бәрін осындай мынаны бір гүлді, мына бір гүлді және бір көз деп айтамыз. Осыдан мен бір көрпешеге үшеуін түсіремін. Мысалы, мына бір гүлі болатын болса, мына екінші гүлі болады да, мынау. Осындайда үшеуі түседі екен бір көрпешеге. Себебі мынаның өлшемі, мына тігілгеннің өлшемі 60-та 60 болып тұр. 2-де 20-ға туырлауым керек қой көрпешенің ұзындығын. Мінекей көрдіңіздер ме? Осындай болып шығады. Мына бәрін үсіктеп сіздерге көрсететін боламын. Мінекей енді қазір мынаусын тігіп, сосын оны тағы да бір көрсетемін. Осындай линия қылып аласыздар, мінекей. Мін линия қылып мен тігіп қойдым. Мін тура осылай енді осыларды біріктіреміз. Сол біріктірген кезде мына көзіне, мына жаңа несіне, тігісіне, көлденең тігіс сәйкес келу керек. Көлденең тігіс сәйкес келу керек. Сол кезде бір гүлдеріңіз әдемі сұлу шығады. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз, құрметті менің оқырмандарым. Сіздерден жақсы комментарий күтемін. Мен ылғи да өзімнің тігіп отырғанымды ғана саламын. Мен қазір осы екі көрпешенің бөлшектерін бәрін құрап болдым. Енді бәрін біріктіріп, замогын түгел бәрін көрсететін болам. Мақтасын сіздерге.